Мухаммеди аға, біздің студияға қош келдіңіз. Шайды қалай ішетін едіңіз? Сүтсіз бе, сүтпен? Шай беру, шай құю жатқан ғылым. Әрбір ұлттың өзіне тән ерекшелігі бар. Жапонияда шай құйып беру деген бүкіл діни философиялық нәрсеге деңгейіне көтерілген дүние. Қазақта да шайды беру, арқаның, оңтүстіктің орталық тәсілдері бар. Құйудың өзінің ішіне шағыңды көтеріп, құйшы деген сияқты нәрселер бар, толтырып құяды біреу бар, түбіне ғана құяды. Менің шай құйымнан не түсініп отырсыз? Орталық, орта деңгейде жақсы деп есептеймін. Рахмет. Қай жақтың тумасысың деп ойлайсыз? Жоқ, оны ажыратамын. Келін болып түскен жеріне де байланысты, туған жеріне де байланысты. Сіз өзіңіз жалпы өте қызықты тұлғасыз да біз үшін. Өзіңіз дәрігерсіз. Бірақ тіл тазалығына, қазақ тіліне жаңағы оның дұрыс сөйлеуімізге, ана тіліміздің болуына және жетілуіне және қалуына үлкен мән беріп жүрген адамсыз. Жалпы дәрігерлер тілге шорқақ келетін еді, сөзге шорқақ келетін. Сіз неге олай? Менің ылғи ұстанатын нәрсем, дәрігердің ең бірінші қаруы дәріден бұрын. Тіл, сөз. Кәкімбек ағамыздың өлеңі бар ғой. Бір ауыз сөз әкөлімін естіртсе, бір ауыз сөз ұлтуды деп қуантар. Қуантатын да, қайғыртатын да алдына келген науқас адамды тіл ғой, жылы-жылы сөйлесең жылан деген шығады дейді. Оның сөйлесе алмаса, тілдесе алмаса, берген дәрісінің өз әсерсіз болады. Тіл бірінші қару. Сондықтан оны мен ауырғаныма, мен соны аңғарып жүрміз дегендеріңізге қуанбасам қысылмаймын. Неше руаң бар тілде, медицинаңмен айналысып жүре бермейсің ба деп айтатындар бар. Сонда айтатын уәжім осы. Сөз, шөп, пышақ деген шығым бар. Философиялық. Сөз деп отқаны жамына айттық. Шөп дегені дәрімен тағам. Ол екеуі жәрдем бермегенде пышаққа түседі. Шіркін осы үшеуі қатар жүрсе деген ұмытылады философиялық. Қазір өзіңіз медициналық университеттесіз ба? Иә, мед университетте профилактикалық медицина кафедрасы деген бар. Сонда 6-7 жыл оқып болды. Астанада, Алматыдан ауысып келгенде. Сол жерде дәріс оқимын студенттерге. Қазақ тілінде оқисыз ба, орыс тілінде оқисыз ба дәрісті? Қазақ тілін әдейі таңдап алдым. Қазақ балаларына жетпей тұрған, тіл арқылы жете алмай тұрған информация толығырақ жетсе екен деп қазақ тілін топтарын таңдап алдым. Әйтпесе батырға оң-солы бір ғой. Менің оны сұрап отырған себебім бар. Көптеген студенттер соның ішінде болашақ дәрігерлердің айтатыны қазақ бөлімшелерінде оқу қиынның қиыны дейді. Оқулықтардың барлығы орысша. Біз орыс бөліміндегі студенттерде емес, екі есе жұмысты көп атқарамыз, біз аударамыз дейді. Аударылған оқулықтардың өзінің сапасы сын көтермейді деп жатады. Әуелі осы медицина саласындағы кітаптардың барлығын жөндеуге атсалысып жүрген шығар, сондықтан деп. Мен 40 жыл болды осымен ауырғаныма. Тіл мәселесімен. Тіл мәселесі дегенде мен филолог емеспін. Мен орыс мектебін бітірдім. 6 жыл медицина орысша. 6 жылдай Чазовтың клиникасында Мәскеуде жүрдім. Негізгі мамандығым кардиолог. Бірақ 6 жасыма шейін бір орыс көрген жоқпын. Ауылда қойдың ортасында. Сол менің фундаментім, іргетасым. Кейін әкем мадам болсын, қалмасын деп орыс мектебіне бергенде орыс тіліне оқпаймын жоқ. Ұлы Толстойдың тілі. Екеуін салыстыра келіп, менің тілім қазақ тілі, орыс тілінен кедей еместігіндігіне көзім жетті. Филолог болмасам да салыстыра жүріп, кейін дәрігердің басты қару тіл болғандықтан сөйлесе білу. Шаттауық дерт қысқанда өміріңді жәрдемге шақыр сеніп, тәңіріңді, тәңірге сен, өзіңе сен, маған сен, санаңмен саралада әмірімді деп сөзбенен жеткізем. Сондықтан тіл ауыры сол. Ал жаңағы студенттердің айтып жүргені өте орынды. Сондықтан мен 40 жыл болды медицинада латынша қалай аталады, орысша қалай аталған, қазақша қалай аталған салыстырмалы түрде соны. Ол да бір менің хобби дейді ғой. Ермегісім сияқты, сүйініп істейтін шаруамға айналды. Негізі 40 жыл клиникада жұмыс істедім, кардиологпын, реанимацияларда, жан сақтау бөлімі дейді ғой, кардиология бөлімдерде. Кәдімгі практик дәрігермін. Сіздің мына 40 мың сөзден құралатын сөздіңіз бар, медициналық терминдер. Қазір пайдалана ма кеңінен? Пайдаланған да қандай. Мен оның 40 жыл бойы жинақтаған нәрсемді жалғыз өзім мен тілге
бүкіл тілдің сөз жасам заңдылығына баруға өрім жетпейді. Филология деген ғылым ғой. Терминология, логия ғылым ғой. Соның мамандарының соңынан қалмай жүріп, маза бермеймін. Қытымырлықпен. Мыналарың не? Мына лық, лік, дық, тықты, жалғау, жұрнақты, қосымшаларды сөз жасамға қалай жапсырамыз? Неге сендер ревматикалық деп жазасыңдар? Орыстың ревматическийін деймін ғой. Түбір ревматизм емес пе? Неге түбірге апарып төте жалғамайсыңдар қазақтың жалғау жұрнағын? Мынауың орынды күн дейді келіседі, солардан үйрене жүріп, дамыл бермей жүріп, сондай сұрыптап шығарған сөздерін. Мұхамбет аға, сіз мемлекеттік терминология комиссиясы дейміз бе? Соның мүшесісіз ғой енді. Негізі көп адамдар айтып жатады, осы медициналық терминдерді аударып не керегі бар? Барлығына ортақ латын тілі бар емес пе? Бүкіл халықаралық терминдер бәрі бір ортақ болу керек деп. Гемоглобин деген сөзді аударып не керегі бар деген сияқты сөздер айтады. Бұл жерде шындық жаңағы екі жақтылардың ортасында тұр. Оны латын тілінде пурис деген сөз бар. Пурис. Таза деген сөз. Олар бұлтта болған пуристер. Тіл тазалығы үшін отқа түсіп, өмірін сарып қойып жүрген. Бүкіл тілді тазартып аламыз, таптаза өз тілімізді сөйлейміз. Мүмкін емес шаруа. Ал іштеге тиіспей қандай тіл келсе, қотыстырып ала берейік дейтін бар. Олар ана антипуристер. Біреу антипурист, біреу пуристер. Соның ортасында тұр. Енді ол үшін тіл мамандары, сіздер, журналистер қатысып, қандай бір критерий жасау керек. Логиямен бітетін, изіммен бітетін сөздерге тиіспей шайналайын деп 40 жыл отыра сағады ма? Ал қазақтың сөзі аурудың атын атауға, адамның жан темірінісін бейнелеуге сөзді қор жетпейді деген жая шейінсіз. Баяғыда аурулар болмады ма? Болды. Енді қышыма, қотыр, қояншық деген аурулардың атын атамай эпилепсия деп атауға болады. А бірақ қазақшасы тұр ғой. Неге пайдаланбасқа? Жалпы түсініктер, ұғымдар, сөздер ол белгілі бір ғылымнан туады. Медицина ғылымы, классикалық медицина ғылымын бізге кеңес үкіметі кезінде ғана үйрене бастадық. Оған дейін бізде халықтық ем-дом болды. Осы халықтық ем-домнан қалған, ұмытылып қалған, бірақ біз қолдануымыз керек сөздер бар ма қазір айтып? Бар, бірақ оның ұғымды шатастырып жіберетіні бар. Жалпы атау, мысалы сусамыр дей салады, сусамыр деген шөлде, өк деген сөз, сондай сөз жоқ та шығар. Шөлде беретін сусамыр. Сол сусамыр деп, мына біздің қазіргі сахарын диабетке ат қойып. Айналайындар дейім, сусамыр деген оның бір белгісі. Полифагия, полиурия, полидипсия деген үш полидан тұратын симптомдар, белгілер жиналған кезде синдром болады. Ол қантты диабетке тән. Соның бір ғана шөлде өктігін алып, сусамыр деуге болмайды. Қантты диабет емес адамдардың шөлде өктері бар. Не сахарный диабет? Демек, диабет деп қалдыру керек дейсіз. Диабет деп алу керек. Жалпы мына күнделікті қолданып жүрген өзіміздің тілімізде де көп қателіктерге бой ұрындырып жүрміз, е? Бой ұрындырып жүрміз. Сондықтан кім сойса да қазақ сойу керек. Мысалын айтыңызшы, мысалға дұрыс күнделікті қолданып жүрген бір сөз орамдары бар ма? Тұрақты сөз тіркестері бар ма? Біз дұрыс. Оны да жасадым. Міне яқта. Міне, дәрігерлер ған сөйлемдік бірліктер. Сіз неше рет екі қабат болдыңыз деп сұрақ қояды. Анайылау, тұрпайылау келеді. Қанша құрсақ көтердіңіз деген қазақтың запасындағы қорында тұрған сөзді ұмытып қалдым. Сондайларды бердім. Көзіңіз жарыққа қарағанда шаншима, жасаурайма деген орыстың сөзі бар ғой. Соны дәрігерлерге 20 мамандықты қамтитын ең жиі кездесетін сөз тіркестерді, сөйлемдік бірліктерді жауап сұрақ ретінде мен жинақтадым. Сонда ол деген қазіргі дәрігерлерімізге көмек емес пе? Кей жылдары газет бетіне шығып жүрді, осы свежесть деген сөздің қазақша баламасы жоқ. Оны да аудардым мен. Қалай аудардыңыз? Мінекей, тағам гигиенасына қатысты. Қазақтың тілінің байлығы соншалық свежий дегенде. Свежая рыба, свежее мясо, свежая вода. Орыс үшін свежая идея, свежий взгляд. Оның бәрі свежий. Қазақтың әр сөзіне жағы ине, үшкір, пышақ өткір деген сияқты тұр. Балауса көгөніс, балғын жеміс, жас ет, жас балық, таза су. Жаңа піскен нан. Жаңа піскен нан. Енді соның бәрін ол қазақтың сөзін, бізде тіліміздің байлығы соншалық, шылым шектім деп айтсақ, темекі тарттым деп айтсақ, ойнап кетті. Ал орыс тілі үшін бәрі көрейді. Насыбай атудың өзін насыбай көрейді болады. Жа, орыс тілі деп отырмыз, қазақ тілі деп отырмыз дегенмен бір сөзіңізде айтыпсыз, бүгінде орыс тілі науқастанып, қазақ тілі тіпті жансақтау бөлімінде жатыр депсіз. Неге? Иә. Айттым. Сондай кезең болды. Жағдайымыз. Кім науқастанса да орыс тілі науқастанып жатыр деп ойламаймын. Енді мінекей, тілдік термин қазақтың тілінің байы сол, байлығы сол, жарыспалы атаулар тұрады.
жарыс балығым тұр. Науқастану, сырқаттану, дымқастану, қастелену, толып жатыр ғой. Ауыру. Мен жаңа айттым, ауымен ауыру да жатамай тұрмыз дедім ғой. Енді науқастану деген сөз, терім комитеті тіл мамандарына сұрақ қойдым. Айналайын, больной человек дегенге ат беріңдерші. Бекітіп беріңдерші мөр басып. Науқас деген больной человек болсын. Орыс үшін больной человек те больной, больная печень ол да больной. Сөйтсе, сонда анау ауру бауыр, анау науқас адам болу керек. Ауру адам. Сонда науқас емделді, науқас келді. Ауру келді емес. А біздің тілімізде күнделікті 5-ші палатада ауру жатыр дейміз. Гастрит жатыр деген сияқты да. 5-ші палатада гастрит жатыр деген сияқты. Сонда тілді ажыратын болсын. Оның атын унификация терминология деген сөз бар. Бір жіктемеге келтіру. Сіз 40 жылдан бері осы тақырыпты зерттеп, зерделеп жүрсіз. Көп кітаптарыңыз да шықты. Қолданысы қалай? Қолданысына көңіліңіз тола ма? Жасырын емес, біз қазір ауруханаға барсақ, көбінесе орыс тілінде сөйлесеміз. Өйткені қазақ дәрігер болса да, мен қазақ болсам да, біздің түсінуімізге жаңағы диагноз қоюда дейміз бе, барлығы бір орыс тілінде оңтайланып кеткен сияқты. Ол 100 жылдан астам қоғамды біртіндеп үлкен ұлы саясаттар арқылы жүріп атқан мәселеден осындай жағдайға келдік. Билингвист, екілингвист, трилингвист болып кеттік. Ол біздің бағымызда бір жағынан қиындығымызда шығар. Біртін-біртін тіл тазару келеді. Ұлттық сана өзгереді. Әркімнің өз егемен еліміз, президентіміз бар. Ақшамыз бар, валютамыз. Гимніміз, әнұранымыз бар. Керемет емес. Тілімізде біртін-біртін тазарады. Жылай беруге де болмайды. Бірақ дәл өз басым қыңыр қисық жазылған ақсақ сөйлемді көрген кезде жүрегім ауырады. Сол отқа түспей тұра алмаймын. Медицинадан бөлек тағы бір драматургияда да біраз жетістіктер бар. Қызығушылықтарыңыз жан жақта ау деймін. Пьеса жазған екенсіз. Чебурашканың әнін аударды деймін. Чебурашканың әнін аударыпсыз. Ол да жаңағы че ты лезешь в филологию, занимайся кардиологией дейтіндерге жасап, бірдеме білетінде жасым, мынандай жыр жинағым шығардым. Ақ қара деген. Тірліктің ақ пен қарасы алшақта жатыр арасы. Өзара мәңгі шайқастың жазылмас мәңгі жарасы. Қайсы қара, қайсы ақ, тәңірдің шешін сарасы деп қойып қойын, шамам күлмейді пендемін, бірақ тілім үшін, ана тілім үшін, дәстүрім үшін, мәдениетім үшін күресу керек. Сондықтан драматургиядағы кейбір көріністерді орыс тілінде қойылса деп, осы айтпақшы, жақында өткен жазда, 13 жылдың жаз айында, Горький театр бар ғой біздің. Орыс Астанада. Орыс драма театры. Соған жігіттер шығып, мұха бізге қазақ жазушының орысша драмасы керек деді. Оралхан Бөкеевтің Атау Кересін орысша инсценировка жазып бердім. Нұрғанат Жақпаев қойды, Ақтөбеге барып жүлде алып келді. Бәрекелді. Орыс тілінде жазып бердім. Мен орыстың тіліне өкпем жоқ. Ұлы Толстойдың тіліне рахметімнен басқа ештеңем жоқ. Бірақ менің тілім ұлы тілдердің қатарында одан артық жаңағы дәлелдеме сөздерімді айтып бердім. Осы цифрлық деп, цифровой дегенді қалай аударып жүр? Сандық жүйеде. Оның оның бәрі қате, соған жүрегіме ұрады. Менің бүкіл архивім бар, Задорнов бар ғой. Иә. Сол сияқты егер эфирге шығарып маған бір программа бағдарлама берсе, айтатын сайқымазақ былай жетеді. Айтып беріңізші бір екеуін бізге. Енді жаңағы ғой енді. Сандық деген, өзімізге ана сандық десе, кемпірлердің сандығы еске түседі. Енді сан деген ол количество. Цифр деген символ, араб цифры бар, рим цифры бар. Ол символ белгі. Сондықтан соныменен жұмыс істейтін жүйені цифрлы жүйе деу керек. Сандық жүйе деген келмейді, количественный болып кетті, көрдіңіз ба? Осындай мысалдар өте көп, иә? Енді соны ойланбай жасап аудара салған кезде, тіпті өзімнің менің отандастарым қазақ тілінің майын ішкен там ойланбай ұрып жіберетіні бар да. Ал мен дилетантпын. Дилетант болғандықтан қытымырланып түсінбегендіктен неге бұлай деген сұрақ қоямын. Сол кезде ойланбай автоматты түрде аударып жүрген қазағым, әріптесім қазақ тілін. Ішінімен сені таппайтын білім жоқ дейді. Жақсы. Бұл қызық өзі. Дилетанттар кейде ой салады профессионалға, кәсіби деңгейге. Қалыптасып кеткен нәрсе ғой. Көшеде келе жатып дұрыс аударылмаған жарнама көрсек, сөздерді көрсек, ішіміз удай ашиды. Сондай сол жерлерде барып, жаңағы сол дүкеннің немесе бір кез келген компанияның басшылығына барып айтқан келеді, неге өздерің қазақша дұрыс жазбайсыңдар деп. Біздің сөйтіп айтуға қаншалықты құқығымыз бар, заң түрінде ол жағын зерттеп көрдіңіз ба? Сотқа беруге бола ма мысалға, егер дұрыс аударылмаған атау көрсек? Бұл сұрақты
тіл комитетіне, Астананың тіл басқармасына, соларға қою керек, депутаттарға қою керек, юристерге, заңға самандар. Мен қарапайым тұтынушымын. Қытымыр, тамақты бір дәмін татып алып, ескеп барып жетінеден болады ғой. Жазул нәрсенің бәрін соның... Өзіме қонымды көйлек кию деген сияқты, қонымды тамағымды жеу деген сияқты. Солай ойлаймын да, сонда сұрақ қоямын. Ал оның заңды жолында оған жететін юридическая безграмотность деген бар. Сол бүкіл енді 80% дейінші азаматтарымыз юридически сауатсыз. Сауатсыз. Заңи тұрғыдан сауатсызбыз. Сол сауатсыздың бірі менмін. Өзімді өзім қорғалай алмаймын. Мен бір жерде жазғам. Адвокаты мықты мемлекет. Мұғалімі мықты мемлекет. Дәрігері мықты мемлекет, мықты мемлекет деп. Иә. Бізде соның бірі мен дәрігермін. А бірақ менің адвокатым жоқ. Біздің мемлекет дәрігері мықты, мұғалімі мықты мемлекет пе? Айта алмаймын. Мен өзімді мықтымын деймін. Мақтаншақтық емес. Клиникаға салса күні-түні 40 жыл істедім. Ажалға қарсы тұра алмадым. Жазып қойдым. Сен сырқатсың бір шипа іздеп келген. Шырмалып дертін жырға тізбектелген, көңілің пәс, көзде жас, жан жаралы. Жеткіз алмай көмейге сөз кептелген, сен сырқатсың жеңілдік іздеп келген. Мен дәрігер сені тек түсінетін, езген жүгін жүректің түсінетін, бүкпесіз бар мұңды баяндашы, сот емеспін кесетін, кешіретін, дәрігермін жаныңды түсінетін деп, клиникада жұмыс істеген адаммын. Ана, жаңағы анау саясат анамын нәрсені мен білмеймін. Қалай өзімді қорғайтынымды білмеймін. Сауатсыздық. Ал өз саламда мақтым деп мақтанып отырмын. Сіздің мына өлеңіңізді тыңдап, жалпы поэзияға, өнерге құмар адам екеніңіз көрініп тұр ғой. Қазіргі қазақ даласына қайтып келе жатқан, қайта өркендеп жатқан айтыс өнеріне деген қандай баға берер едіңіз біздің елімізде? Көңіліңіз тола ма? Қыз күнім есіме түсіп кетті. 5-ші курста жүргенде Қарағанды медресесінде Ақселеу Сейдімбеков марқұм Жайық Бектұров ағамыз, Котлеров деген кооператив институтының ректорын қазақша сулай, соны үгіттеп, біздің Қарағанды медиаспен кооператив институтын айтысу керек деді. Ол кезде мынандай жазып алу, тікелей эфир жоқ. Жазып алу жоқ, бірден тікелей эфирге шығады. Қай жылы, қай жылы? 76 жылы, 73 жылы айтысу ұйымдастырылды. Сонда ол уақытта цензура мықты, комсомол. Бәрі бары. Сондықтан не айтасындар бәрін алдынала бізге жариялайсың деді. Бірақ ана кооператив институтының 10 шақты ақын жігіт қыздары, мен 10 шақты жігіттерді ұйымдастырып, әр қайсына жазып беріп, жаттатып, сен жатақхананы мәселесін айтасың, сен үлгерімді айтасың, сен комсомолды айтасың, сен профсоюзды айтасың деп сөйтіп бөліп беріп, кезек-кезек айтыс жасап, ең бірінші айтысты ұйымдастырғанбыз 76 жылы. Ол Жамбылдан кейін 30 жыл тоқтап қалған айтысты ең бірінші қолға алған Ақселеу Сейдімбеков, сонда студенттер жасады. Сол шала қазақ заманы едік қой. Соған қарамастан соны жасадық. Білмеймін қазір тірі ме, тірі емес па, орын күлмет, орын басар мет, келіншек, өте бір өжет келіншек, осының бәрін сценарийін жасап эфирге шығарған. Сонда ең бірінші айтыс болды деп Евгений Арыстанович Бөкетов жюридің мүшесі болып отыр. Соның әлі күнге шейін жазбасы бар, ескіріңкіреген. Тәжіғали ақын да жақсы, Мұхамбедия да жақсы екен, мынаны бүкіл кейін тарату керек деген сөз айтқан. Әлі күнге шейін жазуы. Сонда ең бірінші айтысты біздің теле айтыс болмай тұрғанда эфирге шығарған Қарағанды болған. Сен үшін наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесі. Мен соны кекетіп жаздым. Санамызға соншалықты сіңіп кеткен халықаралық әйелдер күні құтты болсын дейді. Мен дилетант болғандықтан, тіл маманы болмағандықтан айналайындар, менің әйелім халықаралық емес. Дұрыс. Халықаралық әйелдер күні мен құттықтай. Неге әйелдерді халықаралық мерекесімен құттықтайын демейді? Мереке ғой халықаралық, әйел емес. Молочный сапара жайт слизь, то я молочку деген слизь, деген де білмейтін бір әртестеріміз. Ертеректе кілегей деп отырып бірді, кілегей сүттің бетіне тұратын майлы бөлігі. А слизь, то я молочку деген ол слемейлі қабық, адамнан слемей, слекей шығады. Слемейлі қабық. Соны ана кілегей деп отырып. Енді молочный деген ауыр бар, ауыз болады ғой білесің. Сон молочный сапара жайт слизь, то деген де аударыпты. Сүт сататын әйел кілегейді білдіреді. Ол дені дұрыс адам ба? Ана молочница дегенді сөздіке қараған, ожақтың сөздіңде бар. Молочница – это женщина, которая продает молоко. Енді сол сүт сататын әйел кілегейді білдіреді деп жазған. Не болады? Жоқ, біз күлеміз ау, бірақ бұл жерде күлетін нәрсеміз бар. Енді бірақ жылайтын нәрсеміз. Достоевский айтқан ғой, орысшасында, енді кейін қазақша қалдырып қоярмын әдемілеп. Человек, который признает, что он дурак, уже не дурак деп. Андасында өзімізге күлу керек.
одан арланбау керек. Өзіміз көзіміз көрек. Бірақ күлгеніміз сайқымызға қайналып кетпеу керек. Бәтуәсіз, берекесіз, нәтиже шығармайтын сайқымызға бізде көп. Жаңа айтыста талай нәрселерді айтқан, мынаның ішінде магнитофонда жазылып қалған нәрселерім болған, соны кіргізгем. Ол енді менің пьесаға біресе ұрынуым, біресе айтысқа ұрынуым. Москвада 6 жыл жүріп көгеннен кейін Павлодарда жігіттердің басын қосып айтыс жасадым. Қызағыза келіп өзімде бір айтысқа қатысып кеттім бір келіншекпен. Арыма тиген деп сөз айтты да, не доктор емес, не еккеменің құйрығын ұстаған деген сияқты нәрселер айтты. Сол қой, тәуекел, жығылсам жер көтерер дедім да. Айтысып кеткем, соның записьтері қалған екен, балаларым, қыздарым маған кіргізіпті. Балаларыңыз қазақша сөйлей ме? Мен өзім орыс мектебін бітірдім деп отырмын ғой. Ұлтымның дәстүрін бәрін білсін деп сол 4 қызым бар. 4 қызым төртеуі де қазақша мектеп бітірді. Павлодарда жүргенде жалғыз қазақ мектебі Абай атында. Қаланың бір шетінде трамваймен 40 градус аязда баратын жерге 6 жасқа толмаған баламды мектеп жабылайын деп жатқанда кішкентай ботагөзімді соған алып барып бердім. Ана саны 10-ға жеткенде бірінші класс жабылмайды. Ботагөзді апармасаңыз класс жабылып қалуы мүмкін қазақ класс. Жабылады дейді. Бір класс жабылады. Ана екінші, үшінші болып кете береді, содан кейін су аяғы құрдым ба мен? Соған ар жақтағы бір намыс, қой, көршінің бір-екі баласын үгіттеп Павлодардағы. Орынды сынға сынды көтере аласыз ба? Орынды сын деген салыстырмалы. Қай адам мына сын маған орынды айтылды екен дейді. Пенде ғой бәр адам. Ешбір адам тіпті бәтеңкенің өкшесі қисайып тұр дегенді жақтырмайды. Сондай болмайынша ол ішқысында иман жоқ, қыртман мұсылман емес. Кез келген сынға төбе шашты кіреп, аз да болса соны санасынан өткізетін болмаса, ол ішқысыз адам. Ал ол сына орынды ма, орынсыз ба, және қалай айтылды, оның мәні бар басқаша. Кез келген жаман нәрсені әпеден қылып жеткізуге болады. Делегатты түрде. Ал кейбірі бір, белшесінен бірақ ұрады. Ол сын ба, сындыратын сын. Сын сындырмайтын болу керек. Сындыратын сынға өретіру көлем. Ал мұхам, мынаны біз қайтсек болады. Менің ойымша былай. Сіздің ойыңыз былай екен. Деп салыстырбаға келсе, ой бөлсем. Жұрт айтады, сен өтірік айтасың ба, сен сынды көтересің бе дейді. Өтірік айтпайтын адам жоқ дейм. Сынды көтере салам дейтін адамға сен білмеймін. Мүмкін емес. Пенде дейсіз ол. Пенде. Біреулер сіз періштесіз ба, пендесіз бе дейді. Кейде қиналады. Мен періштемін бе, пендемін дейді. Мен періштемін де, пендемін де. Түсініп отырсыз ба? Екеуі демін. Сонда менің ой логикам, айтып отқан жауабым, қаншалықты шынайы? Көрермен өзі көрсін, сіздер тіл мамансыздар өздеріңіз. Біреулер сұрақ қояды кейде, өтірік айтасың ба деп. Мен өмір бақи өтірік айтумен келатырмын деймін. Ең көп айтатын өтірігім, өлейін деп жатқан науқасқа сен өлесің деп айтпаймын. Өтіріктің көкесі сол ғой. Көрдіңіз ба? Сонда өтіріктің өзінің әртүрлі болады екен. Өйімнің шырқы бірде емес болмау үшін әйелім өтірік айтпайын деген еркекке сенбеймін мен. Бастығының алдында өтірік айтпайтын адам, жоқ, мен өтірік айтпаймын, мен шыншылмын дейді. Сенбеймін. Бәрекел. Жақсы. Әрине, сіз өзіңіз өте қарапайым адам болғандықтан дауласпаймын деп отырсыз, бірақ меніңше кіммен сөйлесеңіз де өзіңіздің сөзіңізді дәлелдей алатындай. Айтам, айтам, енді айту парызым. Біздің бүгінгі кешкі шайымыздың әрін келтірдіңіз, үлкен рахмет.